Assalamualaikum, siz tinglab otirmiz. Assalamualaikum, xabaringiz qanday? Bu xabarlarning sizga o'rinda o'ta kerakli xabarlar bo'ladi. Endi menda bir so'roq bo'lib turdi. Masalan, uyda tuzni, uyning zarralarini tuzni suvmen yuvish orqali uyga tinchlanganim qanchalikda durust yoki bo'lsa degan savolga javob bergim keladi. Жақсы, бәрекелді. Алла разы болсын. Қоғамдағы бар дүниелер осы дұрыс па, бұрыс па? Расында үйді тазарта ма сондай? Жалпы шариғатта оған негіз жоқ. Жалпы тұз өзінің қызметін атқарады, оны тамаққа қосамыз. Мәселен, бір ғалым айтқан екен, сен ауырсаң, дәріханаға барып дәрі аласың, ол дәрі сенің ағзаңа шипа дейді. Ал жаңағындай дуаланған болсаң, сенің рухына шипа болатын Құран дейді. Яғни жаңағы тұзбен, я кейбір кісілер тұзбен жаңағы айналдырып шайып жатады, оған негіз жоқ шариғатта. Себебі шайтан ол нәрседен қорықпайды. Шайтан жындар, жаңағы жаман пиғылды адамдар себебімен жындар мен шайтандар келеді ғой үйге. Олар жаңағы азан шақырылған кезде үйде, Құран оқылған кезде, зікір айтылған кезде шайтандар жоқ болып кетеді. Себебі пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтқан, қандай бір үйде азан шақырылса, шайтан жел берген күйде жоқ болып кетеді дейді, қашып кетеді дейді. Азан шақырылса, Құран оқылса, енді қараңызшы, осының бәрін салыстыратын болсақ, намаз емес па? Көрдіңіз бе, адам баласы сәл ғибадатқа жақын болса, үнемі Алла тағаланы зікір етсе, Алланың 99 есімдерін атап, үйде пайдалы нәрселер істейтін болса, шайтан ол үйде болмайды. Себебі ең қарапайым нәрсені істемейді ғой кейбір кісілер. Үйге кіреді да әйеліне тамақ бар ма дейді ғой. Ал пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады, кімде кім үйге бисмилля деп кіретін болса дейді, шайтан айтады екен өзінің жақтастарына, бүгін бұл үйде біз қонбаймыз да тамақ жемейміз деп айтады, бізге дым бұйырмады дейді. Дым бұйырмады дейді, бисмилля деген сөз. Қараңыз, ал егер сіз жаңа сүрелерді оқысаңыз, зікірлерді оқитын болсаңыз, иә, субханаллахи уа бихамдик, субханаллахил азим десеңіз, ойланыңыз, ол шайтанды келтірмейді үйге. Сол үшін жаңағы тұз өзінің қызметін атқарады, тамаққа қосасыз, жаңағы ауруды басады. Ал жалпы егер үйде бір жайсыздық, берекетсіздік болатын болса, жаңағы айтыватқан фактор біреудің себебі немесе өзінің себебінен, сол үшін жаңағындай үйге тоқтамай Құран оқу керек, азан айту керек иншалла. Бәрекелді. Өзі мешітте имамдарымыз, өздері сияқты имамдарымыз бізге айтады, азан шақырылғаннан кейін шайтан қашады, қамат пен азанның арасындағы дұғалар қабыл болады, себебі сіздің дұғаңыздың қабылына кедергі жасайтын шайтандар ол кезде жоқ дейді. Жоқ, иә, машалла. Қамат айтылған кезде де шайтандар қашады дейді. Иә. Яғни жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, қарапайым намаз оқу. Біз азанымызды шақырамыз, қаматымызды айтамыз, намазымызды оқимыз, оның ішінде айтқан, сіз айтқан сүрелердің барлығы соның ішінде қайталанады. Қайталанады. Ол күніне 5 рет қайталанып отыр. Иә. Біз көпшілік адам айтады ғой, мына үй осындай болды, немесе мына көлікті көзін құрту керек деген сияқты. Біз сол жансыз заттардан көреміз ғой. Иә. Біздің қателігіміз сол болып тұрған сияқты меніңше, иә? Сол. Сол, өйткені мысалы мешітке барайықшы. Иә. Мешітте тыныштық табасыз. Мысалы бір адам үйінен жайсыздық тапса, бірден мешітке барады. Бір адам қиналып бара жатса, мешітке барады. Неге? Өйткені ол жерде тыныштық бар. Енді бір керемет мынандай хадис бар, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады, қандай да бір жерде, қандай да бір мекенде Алланы еске алатын болсаңыздар, ол жерді періштелер қоршап алады дейді. Алланың мейірімі түседі дейді, және тыныштығы түседі дейді. Бізге осы нәрсе ғана керек қой. Бәрекелді. Бізге тағы бір көрерменіміз хабарласып жатқан сияқты, сұрағын тыңдап алсақ. Ассалаумағалейкум, біз сізді тыңдап отырмыз, тікелей эфирге қосылдыңыз. Сәлеметсіз ба? Менің қоятын сұрағым, мен Тараз қаласынанмын. Тараз қаласының тұрғынымын. Қоятын сұрағым, енді адыраспан мен бұрынғы ата бабаларымыздан естіп келе жатқандарымыз, апаларымыздан, әжелерімізден үй тазалаймыз адыраспан мен жұма сайын. Сол кезде мен ютубтан үй тазалау сүрелерін қойып қоямын. Өзіңіз толықтырып түсіндірсеңіз, жиі қойылатын сұрақтардың бірі ғой енді өздеріңізге. Рас, адыраспан жалпы мына індет болғалы бері, иә, көпшілігі адыраспан сатып алды, жаңағы үйдегі инфекцияларды өлтіру үшін. Жаңа айтқан секілді тұз өзінің қызметін атқарады ғой, тұз жаңағы тамаққа қосасыз, адыраспан астың дәмін сізге келтіреді. Иә, ал жалпы адыраспан бұл жаңағы үйдегі микробтарды өлтіреді, ол нәрсе сондай. Ал жаңағындай шайтанды қашырамыз, тыныштықта келет деген негіз жоқ шариғатта.
Ал жанагы бул жерлеген нерсе, мен айта кететин нерсе, бул кыса сурак койду, адыраспаны жана жагып, Куран окуп коём деди гой. Яне бул кыса эки нерсе утуп жатыр гой. Адыраспанды жана жагып, микробторду өлтүрдү да, ал Куранды косту да үйдөгү бир тынчтык да келди үйүнө. Бул жерге периштелер түшөдү, шайтандар жок болады жана де берекет болот. Жаксы, адыраспанды пайдалануу ата-бабаларыбыз кандай дана болгон мисалы Адыраспанның микробтарды өлтіретінін білген. Рас. Ғалымдар зерттепті, нақтысында ол шыққан түтін микробтарды өлтіре алады. Бірақ енді бізде мынандай да адамдар бар ғой енді. Бастапқыда ол не мақсатта қолданылды, оны білмейді де, кейінгі мақсаты ел істеген үшін істей береді. Үй тазалайды десе, адыраспанмен үйді аластау, адыраспан үйді тазалайды деп ойлап қалатын кісілер де бар. Осы кезде ниеттің дұрыстығын бір айтып өтсеңіз. Мысалы, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға бір сахаба жарақат алып қалады. Жарақат алып қалған кезде соған жарақатына топырақ қояды да, Аллаһтың қалауымен осы топырақ бұл адамға шипа береді деп айтады. Көрдіңіз ба? Яғни ол топырақ деп тұрған жоқ. Топырақ деп тұрған жоқ. Аллаһтың қалауымен ғана жаңағындай не береді? Себеп береді. Яғни бұл жерде Пайғамбар салсам топырақты өз мақсатымен қолданды ғой, жаңа жарақаттың қанын тоқтату үшін. Сол секілді бұл жаңаға ниет деген нәрсе мынандай болу керек. Алла Тағала осы адыраспанды біздерге себеп қып қойды. Бізді аурудан және де келетін сырттан мысалы үйге неше түрлі адамдар келеді, неше түрлі нәрсе. Вирус ертіп келуі мүмкін. Сол кезде соны кетірсін деген ниет болу керек. Ал негізінде сондай ниетпен аластатса болады. Ал жаңағындай үйде тыныштық болу үшін, берекет болу үшін біз шыны керек ғибадатқа берік болуымыз керек. Мысалы бір әдемі тағы да бір хадис бар. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Кімде кім Бақара сүресін ұстанып алса, ол үйде береке болады. Бақара сүресін жоқ, бұл Құран жаңағындай емес деп жаңағын тәрк етіп жіберетін болса дейді, ол үйде қасірет болады." Қараңызшы, бір мен де бір мысал келтірейін. Құранды оқыған адам оның қаншалықты өмірінде пайдасы болып жатқанын біледі. Ал Құранды оқымай жүрген өкінішке орай бауырларымыз бар, оқымағаннан кейін оның расында ақиқаттығына көз жеткізе алмай жүреді. Рас. Мысалы адамға жаңағы сиқырлау, жын тию деген дүние бар. Оны жаңағы жындыханаға адамды жатқызып жатады. Бірақ оны медицина емдей алмайтындығына да Көәміз. Яғни адамға жын соқса, оны ешқандай бір ғылыми деректермен, дәрмекпен емдеу мүмкін емес. Рас. Тек қана оның емдеу жолы, жаңа өзіңіз айтқан, Құран. Рас. Құран.